азаматтық соғыс кесірінен миллиондаған сириялық отанынан безіп, жақын және алыс шет мемлекеттерді паналауда. Шұбырған жұрттың көбі көршілес Ливанға ағылып жатыр. Ресми мәлімет бойынша қазірдің өзінде бұл елге қоныс аударған сириялықтардың саны 1 миллионнан асады. Осындай босқындар нөпіріне байланысты Ливан билігі Сириямен шекарада визалық режим енгізуге шешім қабылдады. Тақырыпты Ернат Қашқынов тарқатады. Соңғы жылдары Ливанға келушілер саны күрт артты. Қазір бұл елде 6 миллиондай адам тұрады. Бірақ олардың 4 миллионы ғана жергілікті тұрғындар, қалғаны сырттан келген келімсектер. 600 мыңнан астамы палестиналықтар, 1,5 миллионы Сирия азаматтары. Қазір Ливан босқындардың саны бойынша әлемде жетекші орында. Мен мұнда босқын ретінде келдім, және осыны айғақтайтын құжаттарым бар. Енді маған ұлымның мәселесі бойынша Сирияға бару керек болып тұр. Бірақ Ливанға қайта кіре аламын ба? Бұл үшін маған не істеу керек? Демеушілер виза, тағы не керек екен? Біз ештеңені түсініп тұрған жоқпыз. Бұған дейін тұрғындардың жүріп тұруы еш бақыланбайтын. Сириялықтар Ливанда жарты жылға дейін болатын еді. Бірақ сириялық босқындардың күрт көбеюінен елдегі әлеуметтік және діни тепе-теңдік бұзыла бастаған. Енді сириялық азаматтар шекараны кесіп өтпес бұрын елге келу мақсатын айтуы тиіс. Ал жұмыс іздеп келгендердің ресми жұмыс берушісі болуы керек. Өзгерістер әніміне болғалы тұр. Мұнда бизнесмендер, жұмысшылар, жүргізушілер ағылып келуде. Кейбіреулерінің бұл елде жұмыс деп жүргеніне 20 жылдан асқан. Әрине, бұл шешім бізге қатты әсер етеді. Сириялықтардың туған жерін тастап, бас сауғалап кетуден басқа амалы жоқ. Себебі бұл елде 4 жылдан бері қырғын болып жатыр. Нәпақа таппақ түгілі ертеңгі күнге сенім жоқ. Сириядан келгендердің саны қазір 4 миллион адамнан асты. Соғыс бітпей ақтабан шұбырындыға ұласқан алмағайып заман әсте тоқтамақ емес. Ернат Қашқынов, Әсет Толыбаев.